Assalamualaikum ağayın. Sanaulu sağıttan keyin kiretin jaŋa jıldarıŋız jaŋa jırğa tolsın. Qurban ayt merekeleriŋiz qabıl bolsın. Tuŋğış ret küy tartıs, ən aytıs jaŋarğan, jasarğan ülkede Qazaqstan ulttıq telarnasında Aytıs Qazaqstan çempionatı bağdırmasının merekelik tabağın küymen körkemdep, ənmen nəsbetlep tartu etkel otır. Jürek küyiŋizde şevrentetin, tebrentip şertetin Gepsin tetin tek dönerge tänti bolıñızdar. Qazaqtıñ qanı men bite qaynasqan şoqtığı biik dästürli öner küy men änge arnalğan merekelik bağdırılmamızğa şaqırılğan önerpazlarımızdıñ atı jönü men tanıstıra keteyik. Erlan Rızqalıday seri jigit, Berizat Turarovaday sırlı qız ben ән aytısqa tüsedi. Murat Äbuğazı sındı sarbaz jigit ben Küy tartısuğa şıgatın kılıqtı kızlarınız Gülbahram Musabekova. Ben bükül Kazakistanlıktardı osu jaŋa jıl merekesimen kutluktaymın. Kurban aytlarınız kabıl bolsun. Allah'dan rahım, paygambardan şapağat tilemin. Bәрі жүйрік ақын ғой аймақтағы қосылып топқа жатыр байғаттары айтыстың чемпионаты бола берек қырандай қанат жайып байрақтағы жасымнан жаттап өскен дала жырын мен деген ерен таудың маралымын ана көріп том пішкен бір қызыңым бастаның аттамаған ала жібін қолың алып аяла дархан едім қарғалдақтай қырды өскен дала гүлін Bizdiñ eldi baxtı el bolmasau, qos mereke qarsaldıq qara bugün. Men elime tileytin aq tilegim quttı bolsın Qurban ayt pen jaŋa jılıñ. Qurban aytlarıñız qabıl bolsın. Menin qos qanatımda Aytıs Qazaqstan çempionatı bağdarlamasına qatısıp, ädemi aytıs jasağan Semeydiñ seri jigitteri tur. Jigitter, xalqqa qanday tilek aytasıñdar? Mezgil sırın şertedi dala kösem, selew saqal Alayık dana desem, tas tülökpün ұржардан tülöp ұшқан, ауылында атанған бала шешен, алты бірдей әлемнің құрлығында қарыштаған қазағым дара көшен, жаңа жылмен құрбан айт, бақырыс боп, Алла қолдап, жүрейік аман есен. Қазақстан бұл күнде ғажапстан, қол жетпейтін елдермен қол алысқан, Күнге қарай ұмтылған қыраңғыс құз жер бетінің үстінен жоғары шыққан. Жаңа жыл бар қазаққа құтты болсын. Алдымыздан атсекен ағарыптан барыс болып беттедік болашаққа жолымызды кесетін жоғарыстан. Санама сәуле шашқан самаладай бағыңды болмас елім бағаламай. Жаңа жылда тіледім бар қазақты аруағымен жебесін деп бабам абай. Не тілейін бұндай да кілеліме, кілең ойлар тұнып тұр жүрегіме. Ең алдымен мол бақыт мен тілейін құрбан айтта қасиетті ұл еліме. Қасиетті қазағым бағынғандай, сен едің көңілімнің тірегі де бағың жанып мәңгілік жасай берші. Ұлдар болып өзіңнің тірегі де көк аспан қолын жайып ақ батама қара жер әумендесін тілегім. Аман болсын, әрқашан баршалашым. Аман болсын, класстас парталасым. Аман болсын, туыстар ұлдарымыз, қасқайып жауды келсе қарсалатын. Аман болсын, аяулы қыздарымыз, аямайтын махаббат мархабатын. Жаңа жыл мерекеңіз құтты болсын, жаһанға жаңалықпен жар салатын. Құрбан айт мерекеңіз қабыл болсын, той көбейсін, тойларын тарқамасын. Жаңа жылдарыңызбен! Мерекемен құттықтауға Дәурен бауырымыз да кеп қапты. Ол не дейді екен? Келер жылда бір жақсылық нақ келсін, көңілдері көктем құсқа тақ келсін, жаңа жылмен құрбан айтын құтты боп, әрбір үйге қуаныш пен бақ келсін, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Rızqali Erlan Rızqaliyulu 1982 жылы 15-ші қыркүйекте Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданы Қосағаш ауылында туған.
8 сері бір жан салдан бастау алған халқымыздың арқа жетісу дәстүрлі әншілік мектебін жалғастырушы орындаушысы 2001 жылы республикалық Ахмет Жұбанов атындағы арнаулы музыкалық мектеп интернатын бітірген 2006 жылы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының халық музыка факультетінің халық әні бөлімін тәмамдаған 2003-2004 жылдар өткен Майра Уәлиқызы атындағы халықаралық байқаудың Жүсіпбек Елебеков атындағы республикалық Әсет Найманбаев атындағы аймақтық республикалық асыл мұра 2005-2006 жылдардағы Мәди Бәпиұлы атындағы байқаулардың жүлдегері Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында жеке орындаушы әнші қызметін атқарған қазіргі таңда республикалық Қазақстан ұлттық телеарнасында музыкалық редактор болып жұмыс істейді Ерланның жеке орында 300-ге жуық ән бар. Ерланмен ән айтыстыратын Тұрарова Перизат Қайырғалиқызы 1984 жылы 25 желтоқсанда Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданында дүние келген. Арқаның әншілік мектебін жалғастырушы 2003 жылы Өскеменде өткен Әміре Қашаубаев атындағы облыстық байқаудан 2-ші орынды жеңіп алды. 2001 жылы Аягөз қаласында өткен Шәмші Қалдаяқов атындағы әншілер байқауында 1-ші орынды иеленді. Перизат 2005 жылы өткен республикалық шабыт фестивалінің дипломанты атанды. Жетісудің дәстүрлі әншілік мектебінің өкілі, белгілі әнші Дәнеш Рақышевтың 80 жылдығына орай өткізілген дәстүрлі әншілер сайысының лауреаты. Асыл мұра республикалық байқауының лауреаты. Жастайынан әнге құмар қыз 2002 жылы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына түсті. 2004 жылы 1-ші курсқа қабылданды. Қазір Перизат аталған жоғарғы оқу орнының 3-ші курсында оқиды. Арқаның әншілік дәстүрін ұстанған Ардақ Исатаеваның шәкірті, талантымен талайды тамсандырып жүрген Перизат қыздарыңыз 100-ден астам әнді жатқа біледі. Әбуғазы Мұрат Қасенұлы 1974 жылы желтоқсанның 5-ші жұлдызында Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданы Ақсуат ауылында дүние келген. Алтай Тарбағатай арқаның күйшілік мектебінің белді өкілі күйші композитор Қазен Ақсақалдың ұлы Мұрат қазақтың күйшілік өнерінің барлық дәстүрлі мектебін жетік меңгерген шебер орындаушы. Батыс Қазақстан күйшілік мектебінің өкілі Айшан Тоқтағанның шәкірті 1994 жылы Чайковский атындағы Алматы музыкалық училищесін, 99 жылы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясын тәмамдаған. Бүгінде Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы мен Жүсіпбек Елебеков атындағы республикалық эстрада цирк колледжінде ұстаздық қызмет атқарады. 93 жылы 15-ші республикалық жас орындаушылардың конкурсының, 96 жылы 1-ші республикалық Ахмедияров атындағы байқаудың, 2002 жылы 1-ші республикалық Қали Жантілеуов атындағы күйшілер байқауының лауреаттары. Бірнеше оқу методикалық кітаптарының авторы профессор Айтжан Тоқмағанмен бірігіп, 2005 жылы Құрманғазы және Тәттімбет және Арқа күйлер атты еңбектерін жазған. 2006 жылы Сүгір Қаратау шерпесі атты кітап жарық көрді. Мәңгілік сарын қазақ күйлерінің антологиясындағы сирек орындалатын бірнеше күйді Мұрат тартқан. Мұраттың орнында 300-ге тарта күй бар. Мұсабекова Гүлбахрам Фархатқызы 1982 жылы 27 наурызда Алматы облысы Ақсу ауданы Сағабүйен ауылында дүние келген. Жетісу күйшілік мектебінің өкілі 1994 жылы республикалық балалар мектеп аралық байқауының бас жүлде иегері. Сол жылы Ахмет Жұбанов атындағы арнаулы музыкалық мектеп интернатына шақырылған. Ұстазы Ұлтарақова Күлперизат Елеусізқызы Айтжан Тоқтаған Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына 2004 жылы үздік тамамдаған. Аталмыш оқу орнының аспирантурасын 2006 жылы бітірген. 2000 жылы домбырашы қыз келіншектердің арасында өткен Дина Бұлбұл домбыра атты республикалық сайыста 3-ші орын алған. 1997 жылы Түркиядағы достық фестиваліне қатысқан. Сол жылы жас орындаушылар байқауының 2-ші орнын жеңіп алған. Қазір Алматы технология университетіндегі домбыра дастан ансамблінің жетекшісі және Ішкі істер министрлігі полиция академиясы жас қыран домбырашылар ансамблінің жетекшісі болып қызмет атқарады. Гүлбахрам Үзен Сұғаны 100 күйді жатқа орындайды. Үкілі бөрік, зерлі шапан киіп, қас қайып ортаға бет алып келе жатқан қазақтың маңдайына біткен жұлдызы Ерлан Рысқали
Қарсы алыңыздар халайық. Ерлан Рысқали. Алма мойын, қиғашқас, қалшыбықта елген әнші қыздарыңыз. Перизат Тұрарова араларыңызға келе жатыр. Шын таланттарға қошемет көрсету үшін алақандарыңызды аямаңыздар ағайын. Перизат Тұрарова, қарсы алыңыздар. Қара домбыраның шанағына тіл бітірген тәулескер күйшілердің шығармаларын ертеңге мұрағып жеткізетін мұрагерлер ортада. Қарсы алыңыздар, Мұрат Әбуғазы, Алтай Тарбағатай, арқа күйшілік мектебінің орындаушысы Мұрат Әбуғазы. Келесі қапталдан көтеріліп келе жатқан қыздарыңыз Гүлбахрам Мұсабекова. Гүлбахрам жетісу күйшілік мектебінің орындаушысы екенін қайтадан естеріңізге саламыз. Гүлбахрам Мұсабекова. Ән айтыс пен күй тартысқа түсетін әншілер мен күйшілерге қоятын талап ережелеріміз бар. Танысу бөлімінде әр әнші өзінің дәстүрлі мектебін таныстыратын бір әнді айтуы, ал күйшілер бір күйді толық тартып шығуы қажет. Әр өнер иесіне берілетін уақыт 3-3 минуттан 6 минут. Тақырып айтыс бөлімінде әншілерге туған жерім Қазақстан, ал күйшілерге жерлігі дастан Қазақстан тақырыбы беріліп отыр. Барлығы 10 минут уақыт бар. Үшінші бөлім түре айтыс және түре тартыс. Бұл кезеңге берілетін уақыт 14 минут. Соңғы 4-ші қайымдасып айтысу мен тартысуға 10 минут уақыт берілген. Бүгінгі қасиетті мереке Құрбан айтқа тұспас келген айтыс Қазақстан чемпионаты бағдарламасының мән мағынасы ерекше. Қасиетті күннің Құдай сәтін салсын деген ниетпен бата беруге Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бас мүфтиі Әбсәттар Қажы Дербісәлінің шақырып отырмыз. Әбеке, әумин деп бата беріңіз. Я Раббана, я Аллах Карим, Альхамдулиллахи Раббил Аламин, Вассалату Вассаляму Аля Саидина, Ва Хабибина, Ва Шафиина Мухаммад, Аля Алихи Ва Асхабихи Ажмаин. Ашхаду Ан Ла Илаха Илля Аллах, Вахдаху Ла Шарика Лаху, Лаху Аль Мулк, Лаху Аль Хамд, Ва Хуа Ла Кулли Шайин Кадир. Я бауырлар, отандастар, әлемнің 2 миллиард мұсылмандары асыға күткен ұлық мерекеміз Құрбан айтта кең байтақ Қазақ сахарасына келіп жетті. Қасиетті мереке мүбарак болсын бауырлар. Қасиетті мереке елімізге, халқымызға, отанымызға қайырлы да береке болсын. Алла Тағала қажылық сапарына кеткен бауырларымыздың қажылығын қабыл етіп, отанына аман сау оралуды нәсіп ете гөр. Я Раббана, я Алла Карим, елімізге амандық, жерімізге тыныштық, ата дінімізге Алла Тағала күш қуат бере гөр. Сүйікті отанымыз Қазақстанымыздың абыройын арттырып, әлемнің алдыңғы қатарлы еліне айналдыра көр. Өнерді, әнжірді, ерекше қастерлейтін халқымыздың өнерпаз ұлдарын Алла Тағала өнерін өрге жүздіріп, мәдениетімізді көркейтіп, әлемнің алдыңғы қатарлы еліне таныта көр. Алла Тағала елім, жерім, отаным, дінім, халқым деп жүрген елбасымыз бен ел қамындағы асыл азаматтарымызға тауфик пен ғинаят һәм хидаятты нәсіп ете гөр. Алла Тағала отанымызды, жерімізді, халқымызды түрлі апаттардан, от апатынан, су апатынан
jel apatınan, zelzeladan saktay gör. Allah Tağla bükül Kazakstan kalktarına, Müslüman bağırlarımızga bir jağadan bas, bir jeyden kol çıkaratın berekeli tırşılıkta nesip ete gör. Allah Tağla bükül Kazakstan kalktarı, Müslüman bağırlarımız kasiyetti de uluk mübarek berekeni tört gözümüz tügül, yelimiz aman, jurtumuz tınçlıkta karsılı berudu nesip ete gör. Rabbena atina fid dunya hasanatan ve fil ahireti hasanatan ve qina azabannar bi rahmetike ya arhamar rahimin. Allahu ekber. Amin. Merekelik xabarımızın betaşarın änşilerden ən aytısmen bastağal oturmız. Al sizler küyşiler, änin qadırın biletin tıñdarman retinde änşilerde qolpaştap ruh berip otursañızlar. Endişe bastayık. Birinci bölüm tanısu. Şotot kar sürmüş oğul şavulma
ağan. Жорғанмын жортарманмын жұрттан озған майдамын майда желес мамырлаған. Жұртымның аса қызу жиынында бүгін көу әнедір рас сағалын баға нәрида ярида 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 Осымен бірінші бөлім аяқталды. Екінші бөлім тақырып айтыс. Бұл бөлімде әншілер туған жер, туған елге қатысты, жердің сұлулығын сөреттейтін әр дәстүрлі мектептің әндерін біріңізден біріңіз оздырып айтуларыңыз қажет. Ал әншілер, көмейлеріңізге бұл-бұл қонақтасын. Тақырып айтыс басталды. Айналайын қарқар алмай, сенен бұл менен қайғыңай тарқалмай. Сайында сайғақ құрлы саят аппай, мен бір жән құғын көргіңай арқалмай. Thank you.
şuraylı ov toğuz bulak tavlardan ey sarkır aydav ov ağın kulağı key bir zaman tamşığa ov cet almaydı demeti bak ov jarattandan ey teniz sorabay aho orta merkeş etmir